Биыл 9 мыңға жоқ бүлдіршін мектеп табалдырығын алғаш аттайды. Облыста оқушылар санының артуына байланысты жаңа мектептер тұрғызылып жатыр. Олардың екеуі биыл пайдалануға берілмек. Жаңа оқу жылының қарсаңында өңір басшысы Құмар Ақсақалов Жасөркен ықшамауданындағы Қожаберген Жырау атындағы нөмір 6 орта мектептің жаңа ғимаратына барып, оқу жылына дайындығын байқады. Петропавлдағы Қожаберген Жырау атындағы 6 орта мектептің бұрынғы ғимараты 200 оқушыға шақталған болатын. Десе де ол жерде 600 бала 3 ауысыммен оқып білім алды. Ал биыл олардың мәселесі шешілді. 6 орта мектебінің оқушылары енді Жасөркен ықшам аудандағы шаңыдан бой көтерген білім ордасында оқиды. Су жаңа мектептің аумағы 3000 гектарға жуық. Бастауыш орта буын оқушыларының оқу корпусы, кітапхана мен спорт және акциялар бар. Жалпы мектеп 900 балаға шақталған. Қазіргі таңда біз 960 оқушыны қабылдап отырмыз. Кадр мәселесі бізде жоқ. Кадрмен қамтамасыз еттік. Өзіміздің 52 оқушымызға қосымша 22 ұстазды жұмыспен қамтамасыз етіп отырмыз. Қазіргі таңда біз оқушыларды мектепке қабылдауға дайынбыз. Білім ордасындағы сыныптар заманауи құрылғылармен жабдықталған. Мектептегі LED-экран мен мультимедиалық тақталардың артықшылығы да бүгін өңір басшысына таныстырылды. Бұл бағыттарды оқушы тек қана бір қолымен, сонымен қатар екі қол сырғытпен де жасай алады. Сондай-ақ биыл Қызылжар ауданындағы Бескөл ауылында да 300 орындық жаңа мектеп оқушыларға есігін айқара ашады. Жыл соңында облыс орталығындағы Уәлиханов көшесінде тағы бір мектеп оқушыларды қабылдайтын болады. Жалпы өңірде соңғы 2 жылда білім саласында ауқымды жұмыстар атқарылды. Алдағы уақытта да облыстың барлық мектептері күрделі жөндеуден өтіп, балабақшалар мен білім ошақтары толықтай бейне бақылау камераларымен қамтамасыз етілмек. Жыл сайын облыстық бюджеттен, республикалық бюджеттен біраз қаражат бөлінуде. Былтыр 5 миллиард теңге бөлініп, 142 оқу орындары қалпына келтірілді. Биыл да 5 миллиард теңге бөлініп, 107 оқу орындары жақсы жөндеу жұмыстарынан өткізілді. Автобуспен де қамтамасыз етілуі биыл толығымен шешіледі. 43 микроавтобус алынды. Сондықтан ол да сұрақ ең біріншіден ауыл жерлерге қажеттілігін 100% біз жабайын деп отырмыз. Облыста педагог тапшылығы жоқ. Себебі соңғы 3 жылда өңірге 1400-ге жуық жас маман келген. Алдағы уақытта қала мұғалімдерінің тұрғын үй мәселесі шешілмек. Ұстаздарға арналған тұрғын үй сертификаттар үшін бюджеттен 250 миллион теңге қаражат бөлінеді. Жансая Қайыпова, Наталья Итова, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі.